Мексиканың тынық мұхит жағалауында Кай тропикалық дауылы соқты. Теңізде толқындар күшейген. Бұған қоса су тасқыны жүрді. Дауылдарды бақылау жөніндегі ұлттық орталықтың дерегіне сай, алдағы күндері дауыл күшейе түсуі мүмкін. Туристер мен тұрғындарға жағалауға жақын бармауға кеңес берілді. Өйткені лай көшу, тасқын жүру қаупі бар. Өткен аптаның соңында Кай дауылының ықпалынан Мексиканың Герреро штаты мен Акапулько портында өзендер арнасынан тасып, алапат тасқын жүріп, үш тұрғын қаза тапты. Үйлерге зақым келіп, ағаштар құлаған.